елдің берекесі бұзылмас үшін әлеуметтік инфрақұрылымды нығайтып халықтың әл ауқатын арттыру керек бұл өркениетті мемлекеттердің даму жолындағы алғы шарттардың бірі елбасының бес әлеуметтік бастамасы да осыны көздейді дейді депутаты бақытбек смағұл елбасының бүгінгі бес әлеуметтік бастамасы қазақстанның қуаты мен бар екендігін әлемге көрсетіп отыр президенттің бес бастамасы үшін жаңа алғыс шарттар туғызады бұл ретте ол бұған дейін жарияланған және жүзеге асырылып жатқан жаңғыру идеяларымен жақсы қабысып жатыр